Сәлеметсіңдер ме, балалар? Бүгінгі теле сабағымызды бастайық. Сабағымыздың тақырыбы – уақытты есептеу. Бүгінгі математика сабағы 10 сағатта басталды. 10 сағатта басталып, 20 минут жалғасады. Олай болса, бүгінгі сабағымыз неше сағатта аяқтады, балалар? Бірге есептейік. Бірінші есеп. Математиканың теле сабағы 10 сағатта басталды. 20 минутқа жалғасады. Неше сағатта аяқталады? Математика сабағының басталған уақытына қарайық. 10 сағат. Олай болса, бұл сабақ 10 сағатта басталып, 20 минут жалғасады. 5-5-тен санайық. 5, 10, 15, 20. Ендеше 10 сағатта басталған сабақ 20 минут жалғасып, 10 сағат 20 минутта аяқталады екен. Бірге есептейік. 10 сағат 00 минут деген сөз. 20 минут жалғасатындықтан қосамыз. 20 минутты қостық, минутқа минутты қосамыз. Минутқа минутты қосып, 00 минутқа 20 минутты қоссақ, 20 минут болады. Сағатқа қосатын сағат жоқ болғандықтан 10 сағат болады. Осылай бірге есептедік. 10 сағатта басталған математика сабағы 20 минут жалғасып, 10 сағат 20 минутта аяқталады. Енді екінші есепті бірге есептейік. Мұғалімдерінің көрсеткен сағатына қарап сұрақтарға жауап берейік. 10 минуттан кейін тамақтанамыз. Сол уақытта сағат неше болады? Аш ішуге 40 минут жұмсалады. Аш ішкен соң неше сағат болады деген сұрақтарға бірге жауап берейік. Қанер зер салайық, балалар, сағат неше болған? 11 сағат. 11 сағат 00 минут болған. Енді 10 минуттан кейін аш ішкен. Ендеше бірге есептейік. 5, 10. Бұл 11 сағат 10 минут тамақтана бастаған уақыты. Барлығымыз бірге ашкен уақытты есептейік. 11 сағат 00 минут болатын. 10 минуттан кейін тамақтанған болса, 10 минутты қосайық. 10 минутқа минутты қосып, 10 минут. Сағатқа қосатын сағат жоқ болғандықтан, 11 сағат. Ендеше 11 сағат 10 минутқа зер салайық. Бұл тамақтана бастаған уақыт екен. Аш ішкенде 40 минут жұмсаған екен. Олай болса, тамақтанып болған кезден неше сағат, неше минут болғанын бірге есептейік. Тамақтана бастаған уақыт 11 сағат 10 минут. 40 минут тамақтанады. Енді сағатқа зер салайық. 10, 20, 30, 40. Сағатқа қарайық. 11 сағат 50 минутта тамақтанып болады екен. 11 сағат 10 минуттан бастап тамақтанған. 11 сағат 10 минутқа 40 минутты қосамыз. Онға 40-ты қоссақ 50 минут. Сағатқа қосатын сағат жоқ болғандықтан 11 сағат болады. Енді үшінші есепті бірге шығарайық. Дәптерлеріңе жазып алыңдар. Мен мектепке бару үшін 6 сағат 50 минутта тұрамын. Таңертеңгі шайымды 20 минут ішемін. Одан кейін киімдерімді киюге 18 минут жұмсаймын. Мектепке бару үшін үйден шыққан кезде сағат неше болады? Бірге есептейік. Тұрған уақыты 6 сағат 50 минут. Таңертеңгі шайын 20 минут ішкен. Елу минутқа 20 минут қоссақ, 6 сағат
70 минут болады. Енді сендер минутқа зер салыңдар. Бұл 70 минут екен. Олай болса, 1 сағатта неше минут бар, балалар? Өте жақсы, 1 сағатта 60 минут бар. 70 минуттың ішіне 1 сағат сыйсады екен. Олай болса, 70 минуттан 60 минутты азайтып, 6 сағатқа қарай жылжытып қосамыз. 6 сағатқа 1 сағатты қосамыз. Яғни, 60 минутты алдына қарай жылжытқандықтан 10 минут қалады. 7 сағат 10 минут болады екен. Одан кейін киімін киген. 18 минутта киінген. Енді 7 сағат 10 минутқа 18 минутты қосамыз. Минутқа минутты қосып, 28 минут. Сағатқа қосатын сағат жоқ болғандықтан 7 сағат болады екен. Бұл 7 сағат 28 минут үйіне мектепке қарай шыққан уақыт екен. Төртінші есеп. Балалар дәптерлеріңе жазыңдар. Бірге оқиық. Болды тауға шықты. Тауға 40 минут өрмелеп төбесіне шыққан кезде сағат 11 сағат 30 минут болды. Алғаш неше сағаттан бастап тауға өрмелей бастаған? Есепте тауға өрмелей бастаған уақыты белгілі ме, балалар? Өте дұрыс, белгісіз екен. Өрмелеп шыққан уақыты 40 минут. Таудың шыңына шыққан уақыты 11 сағат 30 минут болса, қалай есептейміз, балалар? Омбір сағат 30 минут. Бұл таудың шыңына шыққан уақыты. Болды шыңға шыққанға 40 минут жұмсаған. Бұл барлық жұмсаған уақыты. Жарайды, олай болса біз басталған уақытын есептеу үшін қалай санаймыз? Өте жақсы, кері санаймыз. 10-нан азайтып санайық. 10, 20, 30, 40. Басталған уақыты 10 сағат 50 минут екен. Енді барлығымыз сағатқа зер салып есепті шығарайық. Біз алдында кері санадық. 11 сағат 30 минуттан 40 минутты азайтып, болдының тауға өрмелей бастаған уақытын табамыз. Бірге есептейік. 11 сағат 30 минуттан 40 минутты азайтамыз. Барлығын назар аударыңдар, балалар. Отыздан 40-ты азайтуға бола ма? Әрине, болмайды. Сондықтан 11 сағаттың 1 сағатын қарыздаймыз. 1 сағатты қарыздайтын болғандықтан үстіне нүктелеп белгілейміз. 1 сағатта неше минут бар? Әрине, 60 минут бар. Енді қарыздаған 60 минутқа 30 минутты қоссақ 90 минут болады екен. 90 минуттан 40 минутты азайтуға болады. 90 минуттан 40 минутты азайсақ 50 минут. Енді сағаттан азайтамыз. Сағаттан азайтатын сағат жоқ. Бір сағатты қарыздағандықтан неше сағат болады, балалар? Дұрыс, 10 сағат болады. Бұл болдының алғаш тауға өрмелеп шыққан уақыт екен. Енді барлығымыз экранға назар аударайық. Енді экрандағы есепке көңіл бөлейік. Диаграммада оқушылардың үй тапсырмасын орындаған уақыты көрсетілген. Үш оқушының үй тапсырмасын орындай бастаған және орындап біткен уақытын есептеңдер. Бірге есептейік. Бат үй тапсырмасын неше сағаттан бастап орындаған? Диаграммаға зер салыңдар. Өте дұрыс. Үй тапсырмасын 13 сағат 00 минуттан бастап орындап, 13 сағат 30 минутта аяқтаған. Ал еріл батпен бірдей үй тапсырмасын 13 сағаттан бастап 14 сағатта аяқтаған. Экранға зер салыңдар.
Сук үй тапсырмасын неше сағаттан бастап, орындап неше сағат аяқтаған. Балалар жауабын табайық. Диаграммаға назар аударыңдар. Ие, 13 сағат 30 минуттан бастап, орындап 14 сағатта аяқтаған. Екіншіде, Керіл неше минутта тапсырмасын орындаған. Енді барлығымыз Керілдің тапсырма орындаған уақытына зер салайық. 13 сағаттан бастап, 14 сағатта аяқтаған. Мұнда неше сағат бар? Өте дұрыс. 14 сағаттан 13 сағатты азайтып, барлық тапсырма орындауға жұмсаған уақытын табамыз. Есептеңдер, балалар. 14 сағаттан 13 сағатты азайсақ, 1 сағат болады. Мұны минутпен өрнектеңдер. 1 сағатта неше минут бар? Әрине 60 минут. Енді 6-шы есепті шығарайық. Біз бүгінгі сабақтағы есептерден қандай бір іс-әрекетке жұмсалған уақытты таптық. Оқиық, мұздатылған мәтінді пісіру үшін ғана суық қайнағанға дейін 10 минут күтеді. Минут пісіреді. Ғана мәтіні 12 сағатта пісіріп бітіру үшін суды неше сағаттан бастап қайнату керек еді. Мұнда суды қайнағанға дейін 10 минут күтеді. 25 минут мәтіні қайнатады. Осы екеуіне барлық жұмсаған уақытты аяқталғанда 12:00 сағат болады деген сөз. Осы 12 сағат аяқталған уақыты. Басталған уақыты белгілі ме? Әрине белгісіз. Олай өте дұрыс, 12 сағаттан 10 минут және 25 азайтамыз. Қана суды 10 минут қайнатып, мәтіні 25 минут пісірген. Қалай табамыз? 20 минутты қосамыз. Бұл екеуін қосып, барлық жұмсалған уақытты табайық. 35 минут екен. Дәптерлеріңе жазыңдар, балалар. Барлық жұмсаған уақыты 35 минут екен. 12 сағатта аяқталу керек болатын. Басталған уақытын қалай табамыз, балалар? Енді бірге есептейік. 12 сағаттан 35 минутты азайтамыз. 12 сағат 00 минутта аяқталған. 35 минут жұмсалғандықтан 35 минутты азайтамыз. Енді бірге есептейік. 0-дан 35 минут алынбайтын болғандықтан 12 сағаттан 1 сағатты қарыздаймыз. 60 минут болады. 60 минуттан 35 минутты азайтамыз. 60-дан 35 минутты азайтқанда 0-ден 5 алынбайтын болғандықтан 6-ның 1-ін қарыздаймыз. 10 болады. 10-нан 5-ті азайсақ 5. 5-тен 3-ті азайсақ 2. 25 минут. Енді 12 сағаттың біреуін қарыздағандықтан 11 сағат болады. 11 сағат болса, қананың бастаған уақыты 11 сағат 25 минут екен. Одан кейін 10 минут су қайнағанша күтті. 25 минут мәтіні пісіріп, 12 сағатта қайнатып болған екен. Келесі есепке назар аударып, бірге оқиық, балалар. Оқушы аптаның 5 күнінде шахмет үйірмесіне барады. Мұны әр 2 күнінде 40 минут, 3 күнінде 35 минут жаттығады. Осы 5 күндегі шахметпен шұғылданған уақытты сағат минутпен өрнектейік. Аптаның 5 күні берілгендіктен мұғалімдерін алғашқы 3 күнде 35 минут, келесі 2 күнде 40 минут шахмет ойнаған деп белгіледі.
Неше сағат, неше минут болатынын есептейік. 35 минуттан 3 күн болғандықтан 35 пен 3-ті қайтеміз. Өте дұрыс көбейтеміз. Үш бесім 15, бесін жазып бір ойда, үшім 9, ойдағы бірмен 10 болады. Осылай 105 минут болады екен. 40 минуттан 2 рет ойнаған. Олай болса 40-ты қайтеміз балалар. 2-мен көбейтеміз. Сексен минут болады екен. Шыққан жауаптарын қайтеміз. 105 минутқа 80 минутты қосамыз. Бес, сегіз, бір, 180 минутқа тең болады. Шыққан минутты сағат минутпен өрнектейміз. 180 минутта сағат минутпен өрнектейік. Жүз сексен бес минут. Неше сағат, неше минутқа тең болады. Жүз сексен минутта 60 минут қанша рет қайталанады. 60 минут бір сағатқа тең болса, 2 сағатта неше минут бар? Өте жақсы, 120 минут. Олай болса, 3 сағатта неше минут бар? 120 минутқа 60-ты қосамыз, 180 минут. Жүз сексен минутымыз 3 сағатқа тең болады екен. Енді 185 минуттан 180 минутты азайтамыз. 185-тен 180-ді азайтсақ, неше болады балалар? Өте жақсы, 5 минут қалады екен. Ендеше 185 минут дегеніміз 3 сағат 5 минутқа тең екен. Бүгінгі сабағымызда біз қандай бір нәрсенің басталған уақыты, жұмсалған уақыты, аяқталған уақытын есептеп үйрендік. Үйде мына тапсырманы өз беттеріңмен орындаңдар. Тамақ ішкенде жұмсаған уақытыңды, үй тапсырмасын орындағанда жұмсаған уақытыңды есептеп жаз. Сабаққа белсене қатысқан оқушыларға рахмет, сау болыңдар.